1957 жыл тамыздың бірі дүниеге келді бір мейірім нұры. Мәдениет ауылы сандықтау түрі, сол жерде басталды өмір жолы. Омарова Орынжан, Әнуарбек қызы, есіміңнің өзі бір тағдыр біріз. Ұстаз болып жүрек тербеттің, әр шәкіртіңе ана бола білдің. Ақмоланың кең даласында балаларға білім сепкен жан едің. Сенің сабағың өмір сабағы, сенің сөзің адалдықтың әні еді. Анашым, сен менің жарығымсың, жүрегімде мәңгі барсың. Уақыт бізді айырса да махаббат үзілмейді жалғасқансың. Сен үйреткен адал жолмен өмір сүріп келемін мен досым олың. Жәннаттан бір орын бұйырсың, сен соған әбден лайықсың, анашым. 1996 жыл Атбасарға көштік, тағдыр бізді жаңа белеске жетектеп өтті. Мен сенің жаныңда ер жеттім, әр таңда сен батамен оятатын едің. 2018 жылы Астанаға бардық, үлкен қалада да сен өзгермедің. Замандас клубында балалар күтті, сен оларды өз перзентіңдей көрдің. Динара, Руслан, Надия, бәріміз бір шаңырақ астында. Әже болып немеріңді сүйдің, мейірімің төгілді дастархан басында. Таң атпай дастархан жайып, туыс туғанды қарсы алатын ең. Өзіңде жоқ болса да бөліп беріп, соңғысында қимайтын ең. Туыстар бәрі саған төте Оля деп атайтын. Жақыныңа жанашыр болдың. Жақсылық қылудан шаршамадың, жүрегіңмен өмір сүрдің. 2026 қаңтардың 2-сі ауруханаға жаттың үнсіз ғана. Балалар күтіп апай қашан келеді деп, сағынышпен қарады дала. Ақпанның 17-сі жүрек тоқтаған күн болды. Бауырда ауыртқан рак дерті сенің тәніңді қинап өтті. Бірақ сенің жаның таза еді, сабырмен бәрін көтердің. Соңғы деміңде де бізді ойлап, іштей дұға жасап кеткендейсің, анашым. Мен әрқашан сенің жаныңда болдым, үйленсем де бөлек кетпедім. Сенімен бірге өмір сүрдім. Айта алмаған сөздерім бар, кешір мені, анашым. Сен үйреткендей берік болуға, өмір бойы тырысамын. Анашым, сен менің жарығымсың, ауылдағы балалық шағымсың. Сен бар жеріме ерер
Аттан орын бұйырсын саған. Анашым, мен сені жақсы көренім. Бәріңізге көп рахмет. Бүгін сондай бақыттымын. Кеудемді қуаныш кернеп тұр. Менің балам, балапаным, досым, көзімнің ағы да қарасы да бүгін отау құрып, енді үйде 2 балам бар, ұлым да, қызым да. Динараны мен өзім де досымнан кем емес, жақсы көремін. Екеуі де бір-біріне сай көрінеді, қалай қарасам да екеуі бір-бірін түсінеді, бір-бірін сыйлайды, одан артық не керек. Өмірде екеуің бір-біріңді түсініп, бір-біріңді сезіп, сыйлап өтетін болыңдар. Ғұмырларың ұзақ болсын. Әрқашан мені сәбилермен қуанта беріңдер. Екі жаққа да бірдей болыңдар, әрқашан да алда болыңдар. Биіктен көрініңдер. Ойлаған ойларың, талаптарың орындала берсін. Бұдан да үлкен той бола берсін. Неге десеңіз, өміріміз Құдайға шүкір жаман емес. Ойлағанымыз болып жатыр, орындалып жатыр. Әрқашанда ол болады. Сондықтан менің мынандай тілегім, үй болмағандар, әлі тұрмысқа шықпағандар, осылай жақсы тұрмысқа шығыңыздар, үй болыңыздар. Әдемі қыздар бар, ақылды жігіттер бар. Әрбіреуі өзінің теңін тауып, енді өзінің ұқсасын тауып, үй болсын, үлкендері тек қана қуана берсін, дендеріңіз сау болсын бәріңіздің. Қартаймай ойнап жүгіріп, билеп жүре берейік. Анда-санда, әрқашанда көтеріп қалатын, алып қоятын күшіміз болсын, күш қуатымыз кемімесін. Осындай әдемі жас балаларымызға, отау тіккен балаларға тірек болайық. Олар бізді ешқашан ұятқа қалдырмасын. Бәріңізге көп рахмет. Өзің болыр Бетіңді жушы, шашыңды тарашы, айнаға қарашы. Мен қазір тұра алмаймын, бетіңді жуа алмаймын, шашыңды тарамаймын. Қыс өтеді сонда сен ойнауға келмеген. Молодцы. Поздравляю. Опа, тағы да, тағы бес. Тағы бес. Опа. Ау, жаным. Бүгін мамырдың 23-інде біз кішкентай Адияны үйге әкетуге келіп тұрмыз. Бүгін менде немере үйде болады. Руслан ағасы келіп тұр. Руслан әжесі, екінші әжесі, атасы, әкесі бәріміз жиналып, сол кішкентай Адияны қарсы алуға дайынбыз. Өте қуаныштымын. Ертең үлкен әдемі қыз болып өссе, менен бақытты адам жоқ. Динарамның денсаулығы жақсы болып, тек қана қыдыра берсін. Жақсы.